АҚШ пен Ұлыбританияның туристік компаниялары Қазақстанға жаңа бағыттар аша бастады. Шетелдік жолаушылардың алғашқы легі елімізге келесі жылы келмек. Олар бірнеше қаланы аралап, халқымыздың тарихымен тереңірек танысады деп күтілуде. Толығырақ тілшіміз айтып берсін. Америка және Еуропа халқының саяхаттап баратын елдері біртіндеп өзгеріп келеді. Туристер дәстүрлі мемлекеттерден бас тартып, жаңа бағыттарға басымдық бере бастады. Батыс жұртшылығының қызығушылығы жыл сайын артып келе жатқан елдердің бірі Қазақстан. Британдық туристік компанияның жетекшісі Харриет Эванстың айтуынша, елімізге келуді жоспарлап отырғандардың арасында бірнеше құрлықтың тұрғындары бар. Біз мемлекеттің тарихы мен ежелгі мұраларын негізге аламыз. Тұтынушыларымыз арасында сұрау жүргізгенде олар Қазақстанды бірінші орынға қойды. Біздің туристеріміздің арасында Канада мен Австралия сияқты елдердің азаматтары бар. Біз қазір 2018-2019 жылдарға топ жинап жатырмыз. Олар Орталық Азия және Жібек жолымен жүріп өтеді. Сапарымыз Алматыда басталып, Тараз, Шымкент, Астана қалаларында жалғасады. Шетелдік туристер бұдан бөлек тағы бірнеше тарихи орындарды аралап шығады. Олардың ішінде Отырар мен тамғалы кешендері, Алтын Емел ұлттық табиғи паркі және Түркістан, Қызылорда, Байқоңыр шаһарлары бар. Біз өз тұтынушыларымыздан жылы сөз естігенімізге қуаныштымыз. Бастапқыда бұл жобаның болашағы бұлыңғыр көрінген еді. Кейіннен жақсы нәтиже бере бастады. Қазақстанға барғысы келетін туристердің саны артып келеді. Жібек жолы жайлы білгісі келетіндер де аз емес. Сондықтан біз Қазақстанмен жұмыс істегенде тек қалаларды аралаумен шектелмей, тарих пен бай мұраларыңызды насихаттауға тырысамыз. Дәурен Ақашұлы, Майра Абдрахманова, Ренат Садыров, Хабар 24, Нью-Йорк, АҚШ.